Мен Аси Ерзатұлы. GCN нөмірім 9010-05 45-14-75. Және менің әкем Ерзат Әбдірешұлы. GCN нөмірі 66-03-05 350-744. Әкем Дүрбжін ауданы Қаремыл ауылы 5-ші дади 3-ші шаудиінің тұрғыны. Қазір белгілі себептермен аурулармен осындай немереге сөйлей алмай жатыр. Соны мен сөйлеп жатырмын. Тұрғыны: біз Қытай Халық Республикасынан Қазақстанға 2008 жылы 12 айдың 12-сі күні қоныс аудардық. Қазіргі тұрғылықты мекеніміз Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Науалы ауылы Мұратбаева 20-ші үйде тұрамыз. Арыз берудегі себебім: менің әкем Ерзат Әбдірешұлының 60 мол жері қалған. 2013 жылы Ерзат Тоқтарұлына 40 мол жерін 50 юаньнан 10 жылға майға берген. 20 мол жерін Мәмет Қабдырахымұлына 2019 жылға дейін берілген майға. Осы жерлерге әкемнің жездесі Нақай Мақымұлы жауапты қылып тапсырған. 2015-тен бастап өсімақы беріле бастады. Біз сол өсімақыны осы күнге дейін ала алмай отырмыз. Біздің жер гнашкамыз Дүйсенхан Сайрашұлында, сол ауылдың дүйжаңы, жаңа 5-ші дадидің дүйжаңы Дүйсенхан Сайрашұлы. Сол кісінің қолында жаңырайымыз деп алған екен. Советі әлі сол кісіге қайтадан берілмепті. Сол кісінің қолында деп естедік. Ерзаттың телефон нөмірі, Ерзат Тоқтарұлының телефон нөмірі 135-79-79-96-10. Мәмет Қабдырахымұлының телефон нөмірі 135-65-78-40-15. Жауапты болған Нақайдың телефон нөмірі, әкемнің жездесі 189-35-96-70-69. Осы үш адам жауапты Нақайдан сұрасақ, Мәмет бермей жүр дейді, Ерзат бермей жүр дейді. Мәмет пен Ерзаттан сұрасақ, Нақайға беріп тастағанбыз дейді. Солар бір-біріне сілтеп осы арызды жазуға себепкер болып тұрмыз. Мен Аси Ерзатұлы 2015-тен бастап өсім ақыны 20 мол жер 2019-да біткен, соның толықтай ақысын 3 жылға Қытай Халық Республикасының үкіметінен талап етемін, өндіріп беруін талап етемін. Дүржінің ауданының үкіметінен өндіріп беруін сұраймын. Арыз беруші Аси Ерзатұлы.